Қызылша вирусының таралуының астарында не жатыр? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Мейрам Гүлмәдәлі өздеріңізбен бірге. Әсембүлә Батова ханым келіп отыр біздің студиямызға. Қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының өкілі. Сұрақтың өзінде байқаған шығарсыз, тақырыптың өзінде бір сұрақ жатыр. Қызылша вирусы, вирусының таралуының артында не тұр деген, иә? Бұған бұны сұрап отырған себебіміз қазірдің өзінде қоғамда әртүрлі пікір бар, иә? Қоғамдағы пікір бойынша кейбір қалаларда бізде осы вирусты таратып жүрген, әсіресе Шымкентте бір автобустар жүр дейді. Бір азаматтардың пікірі бойынша бізде тіпті кейбір әріптестеріміз жазып жатады, иә? Америкалық биолаборатория орналасқан біздің жерімізде, соның кесірінен осындай қызылша вирусы таралып жатыр дейді. Сол ақпараттардың бәрін не растау үшін, не жоққа шығару үшін, не шындықты айту үшін бүгін өзіңіз шақырдық студияға. Қайсысы рас? Жоқ, бұл сіздің айтып отырғандарыңыздың бәрі дұрыс емес. Қызылша ауру бұл вирустық инфекция, жіті инфекция, балалар арасында кездеседі және вакцина алмағандықтан ауырады. Себеб... негізгі себебін содан көресіз. Себебі сол. Соңғы уақытта вакцина алу аз, дұрыс па? Қызылша аз дегенде, мынау это коронавирус кезінде 20-21 жылдары локдаун болды, карантиндік шаралар болды. Сол кезде күнтізбе арқылы алатын балалардың 1 жастағы, 6 жастағы балалар уақытысында осы қызылшаға қарсы екпе алған жоқ. Сондықтан да және де мынау ұжымда мектепте, балабақшада, мына 42 айында мектеп оқу жылы басталды ғой. Сондықтан да тығыз қарым-қатынаста болғандықтан, олардың осы қызылшаға қарсы екпесі болмағандықтан қазіргі ауру өршіп тұр. Бұл ауру 2018 жылы мысалы үшін 3000 жағдай болса, 20-шы жылы 19-шы жылы осы 13000 жағдайға болған. Сол кезде де осындай өршу байқалған. Қазір болатын. Қазір. Қазіргі таңда 14000-нан асып кетті. 14000-нан асып кетті. Негізі ошақтары қай қалалар? Қай жерде қазір? Қазіргі кезде Шымкент қаласында ең көп жағдай 2400-ден аса жағдай сол Шымкент қаласында, Алматы қаласында, Алматы облысында, Маңғыстау облысында, Жамбыл облысында, Қызылорда, сол қалаларда кездеседі. Бірақ бұл қызылша ауру барлық өңірде тіркелген. Барлық өңірде, Астанада, Алматы қаласында да. Иә, жаңағы мен айтқан қала облыстарда көбірек тіркелген. Енді дәл қазіргі жағдайды алып қарайтын болсақ, иә, жағдайы ауыр осы қызылшадан деген балалар бар ма? Үлкендер бар ма бұлардың арасында ауырып жатқандар? Бар. Бұл қазір осы 14000-нан астам адам ауырды. Соның 83% балалар құрайды. 3% жағы жасөспірімдер, подростки дейміз, солар, ересектер 14% құрайды. Себебі бұл кісілер бетпе-бет мынау вируспен кездескен кезде, мысалы үшін бір ауру 10 адаммен кездессе, соның 9-ы 100% ауырады. Егер несі екпесі болмаса, есі егер осы қызылшаға қарсы екпесі болса, олар ауырмайды, ауырған күнде де өте жеңіл түреді, жеңіл өтеді. Түсінікті. Жаңағы ауырып жатқандардың арасында сіз айтпай кеттіңіз, иә? Дәл қазір бір жағдай қиын деген азаматтар бар ма, әлде бәрінде жеңіл өтіп жатыр ма қазір? Жоқ, жеңіл өтті деп айта алмаймыз, себебі қызылша ауруының асқынуы өте жаман. Ол ларингит, жаңағы несі атит, соқырлыққа, менингит синдромдар, сондай не асқынулар өте көп. Сондықтан да бұл аурумен ауырмаған абзал. Негізі ауырмаған абзал. Yeah, бірақ енді былай қарасаңыз, бізді кішкентай кезімізде де қазір де балаларда бір рет ауру керек, және ол бала жаста болған дұрыс деген бір қағидамен өсірді. Бұл қаншалықты дұрыс негізі? Енді осы қызылшамен егер кішкентай кезінде ауырса, ол өмір бойы осы ауруға қарсы иммунитет қалыптасады. Екінші рет ауырмайды. Сондықтан да біз деген осы күнтізбе бойынша бірінші бір жаста, 6 жаста осы қызылшаға қарсы екі рет жаңағы екпе жұмысын жасаймыз. Ол 95-97% адамдарды осы қызылша ауруынан сақтайды. Қорғайды. Сақтайды.
Я жаңа сіз айттыңыз, 14 мыңнан астам адам ауырып, қазірдің өзінде жазылды, иә? Ауырып жатыр, иә. Ауырып жатқандар да бар арасында. Әрине. Ересектер қанша? Ересектер 14%. 14% ересектер, иә? Бұл ересектердің ауырған себебін жас кезінде осы қызылша ауруымен ауруына қарсы вакцина алмағандықтан немесе Әр адамның денсаулығына байланысты ғой, иммунитетіне байланысты. Может, жаңағы созылмалы аурулар бар шығар. Жаңағы инфекциямен, вируспен кездескенде асқынулары мүмкін. Былай жас балдар ауырады негізінен. Негізі көп жағдайда. Негізінен, да. Енді, мысал үшін, осы 2 жыл бұрын, жаңағы балалар обасы деп сіздер айтып жатсыздар ғой жаңағы өзіңіздің сұрағыңызда. 18-ші ғасырдан кейін осы ауруды ғалымдар тексеріп, вакцина жасап, сол 17-ші ғасырдың өзінде ағылшын ғалымы Сидингам осы аурудың клиникалық белгілерін тауып, бөлек назология ретінде танылған. 1954 жылдан бастап осы қызылша ауруына қарсы вакциналар жасалынып, сол кездегі жаңағы өлім жетім аурудың ошағын төмендетуге осы вакцина көмектескен болатын. Неге ол кезде жаңағы балалар көп ауырып, өлім жетім көп болғандықтан солай аталған ғой. Қалғарысында. Балалар обасы деп аталған. Yeah, қалалар арасында, да, қалғы арасында солай аталған. Қазір енді ондай қалықты қорқытуға болмайды, бірақ та өз балдарын осы қызылшаға қарсы егіп қорғануға болады. Бірақ қараңызшы, дегенмен енді ол уақытта білмеймін. Біз қазір айтамыз ғой, керісінше қазір азаматтардың иммунитеті төмен дейміз. Бұрынғы уақытқа қарағанда, иә? Бұл жаңаға енді тамақтың химиялық қоспалары көп болуына байланысты, климаттың өзгеруіне байланысты, экология деп жатамыз. Бірақ қарасаңыз, негізі сол уақытта бәрібір қызылшамен ауырып, жаңа оба деп аталған дұрыс па, өткен қайтыс болатындардың саны көп болған. Қазірге қарағанда. Бірақ жаңа сіз айтып отырған цифр болды ғой, 14 мың адам ауырды деген. Соның ішінде қайғылы жағдай болған жағдай болды ма, мысалы? Жоқ, болған жоқ. Ал 2019 жылы 21 адам қайтыс болған. 2019 жылы осындай 2019 жылы осындай қызылша ауруының тоже өршуі байқалған, сол кезде 21 адам қайтыс болған. Оның 19-ы балалар, екеуі ересектер. Ересектер болды, яғни мұндай фактілер бар дегенмен, иә? Бірақ биыл әйтеуір абырой болғанда мұндай факті жоқ, иә? Мұндай факті жоқ. Бірақ дегенмен мен жаңа сұрағым келгені, иә, мысалы, біз айтамыз, қазір адамдардың иммунитеті төмен деп айтамыз. Бірақ соған егер салыстырмалы түрде алып қарасаңыз, бәрібір өлім жетімнің саны аз. Мұның себебін білгім келеді да мен. Расында бізде бір қоғамдық бір иммунитет пайда болды ма? Расында қызылша жеңіл өтеді ғой қазір? Жеңілірек өтеді салыстырмалы түрде. Мысал үшін деген 21-ші жыл, 22-ші жыл қарайтын болсаңыздар, 2-ақ жағдай, 4-ақ жағдай. Мысалы, 22-ші жыл 4-ақ жағдай тіркелген. Бұл нені білдіреді? Себебі жаңағы вакцина уақытысында алып, коллективтік иммунитет деген бар. Егер де мысал үшін жаңа балабақшада, мектепте ауырып жатқан болса бір адам, екпе алғандар болса, олар ауырмауы мүмкін. Екпе алмағандар ғана осылай 90% ауырып жатыр ғой. 90% екпе алмаған. Иә, екпе алмағандар. Сіздер жаңа 14 мың адамның тіркелген, иә? Адамдардан расында сондай сауалнама жүргіздіңіздер ме? Екпе алынған ба еді? Алынған жоқ па? Әрине, бізде деген мынау қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығында күнделікті мониторинг жүргізіледі. Қазір осы аурудың алдын алу үшін, оны таратпау үшін Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысы шықты. Бірінші қарашадан бастап, 7-ші қаулысы. Бұл қаулыда осы ауруды таратпау үшін қосымша жалпы иммундау науқаны жүріп жатыр. Осы қарашадан бастап, жалпы иммундау басталды. Ол 6 айдан 11 айға дейінгі балаларды егеді.
екі жастан төрт жас, ну, бес жасқа дейін енді екі-төрт жас аралығындағы балаларды екпе алады. Және медицина қызметкерлері қазір алып жатыр осы қызылшаға қарсы. Бір нәрсені айта кетейін, жаңа сіз айттыңыз, бізде қызылшамен ауырып кеткен балалар бар, дұрыс қой. Ол екпе алмаған болуы мүмкін, бірақ ол ауырды. Бұл факт. Оны ата-анасы біледі, иә, факт. Осы балаларда қосымша иммундауға қатысып, міндетті түрде екпе алу қажет па? Әлде мұндай қажеттілік жоқ па? Өзіңіз айттыңыз, бірақ рет ауырады дедіңіз адам. Ауырғандар арасында екпе жұмысы жүргізілмейді. Ауырғандар өмір бақи осы қылжаға қарсы иммунитеті пайда болады. Ауырмағандар арасында жаңағы екпе жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы аурудың таралуын болдырмау үшін бізде ұжымдық иммунитет дейді ғой, коллективный иммунитет. Сондайды жасау керек қазір. Осы вакцина арқылы аурудың таралуын біз тежеуіміз керек. Сондықтан да осы жалпы иммундау жұмысы науқаны жүргізіліп жатыр. Осы бір цифр айта аласыз ба? Иә, бірақ деген өте көп қой негізі. 14000 деген өте көп, иә. Бірақ бұл осы уақытқа дейін ауырғандардың саны ғой. А дәл қазір мысалы, жаңа өзіңіз айтып өткен ең бір орталық ошағы Шымкент мысалы, иә. Бұл жерлерде қанша жалпы Қазақстан бойынша дәл қазір ауырып жатқан балалардың саны? Балалар адамдардың саны айта аламын. Мына Шымкент қаласында 2449 жағдай тіркеліп отыр бүгінгі күнге дейін. Бүгінгі күнге дейін осынша жағдай. Алматыда 2284 жағдай тіркеліп отыр. Жамбыл облысында 1866 жағдай тіркеліп отыр. Алматы облысында 1272 жағдай тіркеліп отыр. Бірақ мұның барлығы ауруханада жатқан жоқ қой қазір? Жоқ. Бұл негізі үй жағдайында емдеуге болатын инкубациялық өзінің несі кезеңі бар. 21 күн дейміз, бірақ та бірінші жаңағы интоксикалық жағдай болады ғой. Дене қызуы көтеріліп, әлсіздік, тәбеттің болмауы, бөртпе шыққанға дейін, 4 күнге дейін, және бөртпе шыққаннан кейін 8 күн аралығында өте жұқпалы болып, айналасындағы адамдарға өте жұқпалы болып саналады ауырған адам. Осы 8 күннің ішінде өте балдарға өте қиын, жаңағы температурасы өзіңіз білесіз қой, дене қызуы көтерілген кезде кішкентай балдар беймаза болады, сондай ауыр жағдайда өтеді ғой барлығы да. Оған асқынулар қосылса өте жаман болады. Сондықтан да уақытында ата-аналарға айтатынымыз осы қызылшаға қарсы екпе жұмысын уақытында алғандарыңыз дұрыс деп айтамыз. Осыған бір ескерте кетейік, иә, мүмкін бізді көріп отырған ата-аналар болса арасында, егер балаларыңыз қызылшамен ауырмаған болса, бұрын дегенді міндетті түрде қосып айту керек. Өйткені кейде болады осындай қосымша алам деп ата-аналар, иә, артық қылам деп тыртық қылып жатқан жағдайлар бар. Көп балалар аутизммен ауырып жатыр қазір. Оның да саны көбейіп келе жатыр, иә. Иә, сіздер оны вакцинамен байланыстырмайсыздар. Но дегенмен сондықтан бірінші ол баланың ауырған ауырмағанын сіз ата-анасы біледі деп ойлаймын. Бұл бір факт қой енді. Енді сіздер қызықсыздар. Бас салып осы нені екпені сала беретін сияқты. Екпені сала береді. Сала береді мен сізге айтайын. Әртүрлі орындарда қарамайды, сала береді, сұрамайды да. Жоқ, сала бермейді. Әрбір баланы егердің алдында ата-анасының келісімін алады. Баланы тексерістен өткізеді. Созылмалы ауру бар ма, қазіргі кезде ешқандай да бір ауру қарсы көрсетілімдер бар ма, жоқ па? Егер де денсаулығы дұрыс болса, сол кезде ғана екпе жасалынады. Ол деп айтасыздар, иә, протокол бойынша іс жүзінде солай болу керек ол, бірақ сөз жүзінде де солай, ал іс жүзіне келген кезде өзіңіз білесіз, ол әр маманның біліктілігіне байланысты өлшенеді, әр маманның ар ұятына байланысты өлшенеді, иә. Өзіміз көзіміз көріп жүр ғой, көп ата-аналар иә деп айта береді, ал іс жүзінде бала температурамен қызу көтеріліп ауырып тұруы мүмкін. Мұрны ағып тұрған талай балаларға салып жіберген кездер болды, иә, әртүрлі вакциналарды. Сондықтан бұл енді жеке бәріне бірдей топырақ шашпаймын, бірақ дегенмен жеке дәрігерлердің, жеке ата-аналардың жауапкершілігі ғой бұл деген, иә. Осы сондықтан міндетті түрде айту керекпіз біз. Иә, вакцина бар,
қызылшаға қарсы салуға болады, салыңыздар. Бірақ егер сіздің балаңыз бұрын соңды қызылшамен ауырмаған болса ғана деген мәселен айту керек. Өйткен көп ата-аналардың... Ауырмаған болса, және вакцина алмаған болса. Алмаған болса, және екінші рет алуға болмайды, бір ғана рет алынады. Осыны тағы да нақтылайық. Екі рет алады. Бір жасында, бір жасында, және алты жасында. Бірақ қазір жалпы иммундау бойынша, от алтайдан он айға дейін алу керек. Алты айдан? Он бір ай аралығындағы осы жастағы балаларды айтып отырсыз. Осы жастағы балалар міндет түрде алу керек. Екі жас пен бес жастың арасындағы балалар да қазір алып жатыр. Осы аурумен ауырмас үшін, алдын алу үшін осындай жалпы иммундау науқаны болып жатыр. Тоқтату үшін, сол қызылша ауруының өршуін тоқтату үшін осындай шаралар қолданып жатыр қазір. Жақсы. Егер бізді көріп отырған ата-аналардың ішінде, қазір балалары не өздері белгілерін байқап, немесе ауырып жатқандар болса, емделудің қандай тәсілдері, жолдар бар, соны айтып берсеңіз. Бір ғана минутымыз қалды. Емдеу тәсілдері дегенде, әр ата-ана өзіне жаңағы жергілікті медицина мекемесінде мені дәрігерді шақыру керек, солардың жаңағы кеңесі бойынша ем қабылдайды. Өз бетінше ем қалдауға болмайды. Енді дәрігер қою керек қой диагнозды. Бұл қызылша дейміз, қызамық дейміз, сондай аурулар көп қой. Солардың дұрыс диагнозын қою керек. Сондықтан да дәрігерді шақыртып, диагнозды міндетті түрде шақырып, өз бетінше ем қолданбау керек. Себебі бұл жұқпалы ауру, айналасындағы адамдарды кейбіреулер жаңағы мектепке де жібере салады, балабақшаға да жібере салады, айналасындағы адамдарды ойлау керек. Жұқпалы ауру болғандықтан басқа сақтау керек қой. Өзің үй жағдайында болса, басқа балалар болса, ауырған кезде тез оқшаулап, басқалармен қарым-қатынаста болуын қамтамасыз ету керек, болмауын. Көп рахмет өзіңізге бүгін келіп студиямызға пайдалы ақпарат бергеніңіз үшін. Бізді көріп отырған ата-аналар болса, бір ғана айтарымыз бар, ол ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік мүмкіндік болса. Ардақтағайын ертең жүздескенше ең бастысы аман болайық.